Хабарымызды жалғастырамыз. Өңір полицейлері қала тұрғындары мен қонақтарын шахар көркіне бейжайлық танытпай көшелер мен алаңдардағы мүсіндерге күтіммен қарауды сұрап отыр. Өйткені облыс орталығындағы шағын сәулетті композициялар бұзақылардың үздіксіз шабуылдарына ұшырауда. Олардан қалды мүсіндерді ойын балаларда бүлдіріп әлек. Мәселен, жақында Мир және Кәрім Сүтішев көшелерінің қиылысында шахмат тақтасы жасақталып, алып фигуралар дайындалған болатын. Алайда сәулетті композиция көп ұзамай бүлініп жарамсыз болып қалды. Бейнекамераға жазылған видеодан жасөспірімдердің шахмат мүсіндеріне мініп алып, орнынан жылжытуға әрекет етіп жатқандарын байқауға болады. Бұдан бөлек жерлестеріміздің орталық көшедегі декоративтік домбыраның шегін жолып, Петропавлға деген сүйіспеншілікпен орнатылған арнайы жазба әріптерін орындық ретінде пайдаланған жағдайлар кездескен. Бұның бәрі бірден болмаса да бұйымның бірте-бірте тозуына әкеп соқтырады. Сондай-ақ қалада аялдама әйнектерін сындыру фактілері де тыйылар емес. Өткен жылы Петропавлда 80-нен астам автобус аялдамасын бұзылған. Олардың алтауы ғана көліктердің соғылуы салдарынан жарамсыз болып қалса, жартысына жуығын жерлестеріміз қасақана білдіріп, зақым келтірген. Айту керек, үстіміздегі жылдың басынан бері қаланың көркіне нұқсан келтіруге байланысты 350-ден астам бұзақылық әрекеті тіркелген. Сотқарларға 2 миллион теңгеден астам айыппұл салыныпты. Фигураларды сындырған үшін және әйнектерді сындырған үшін аялдамаларын әкімшілік Қазақстан Республикасының әкімшілік кодексінің 434-ші бабы бойынша әкімшілік жауапкершілікке тартылады. Оның бірінші бабы бойынша 5 айып көрсеткіштік айыппұл салынады, не болса 10 суткіге жабылады. Екінші бабы бойынша 15 суткіге жабылады.